Енді бізде бұл басты мәселе бар, иә, қара шаңырақ деген сөзге. Енді ол қара шаңырақ дегенді қалай түсінеміз? Жауап беріңіз. Қара шаңырақ дегенімізді атадан балаға қалған қара шаңырақты айтамыз. Атадан балаға, оның атасынан қалады, иә, ол бесеге туып өскен үй шаңырақ, иә, қара шаңырақ деп қалады. Қара шаңырақта отыра ғой. Қара шаңырақта негізі ерекең кеппенін алып қысқа отын жоқ бар кезеңінде қи ойып алайын деп қыстау жанында. Енді біз бұл кітапты не үшін беріп тұрмыз электронды вариантта? Өйткені біз кітапты ашып біреуміз оқығанмен біреуміз оқымаймыз. Біреумізге мысалы бұл жаңағыдай көзіміздің назарын дұрыс алмауымыз мүмкін, ол кітапта түсінбеуіміз мүмкін. Ал комикста қалай? Бұл жерде суреттер берілген, кейіпкерлерді көз алдымызда. Солай бола ма? Қояйық. Төртіншісіне. Көрейік, да, не? Қойса көрейік. Төртін көрейік. Ну, жолдыра, есің оңыз? Бұл бесінші оңа. Апай, қайда дауыл сесін қайсы? Есің оңызда орындалмаған қая, плаздан көмек. Шығармаларды сайтпен оқығанда да, кітаппен біз оқыған кезде толық түсінбейміз, қай сөзді кім айтқанын білмейміз. Ал сайтпен оқыған кезде әр адамның суреті болады, содан қарап түсінеміз. Маған мұғалімдердің осы әсері қатты ұнады және сабақты өте қатты ұнады. Кітаптан оқығаннан қарағанда сайттан оқыған өте тиімді екен. Жалпы бұл студенттердің дайындап берген сайттары өте ұнады, себебі бұл сайт арқылы оқушыларды қызықтыруға, пәнге деген қызығушылығын арттыруға және де жаңа технологияларды үйретуге байланысты көптеген жаңалықтар енгізген. Ішінде мұғалімдерге арналған тұсы бар, яғни мұғалімдерге арналған төрт мақсаттағы қымжысы дайын күйінде қолданылған, салынған және де оқушыларды қызықтыру мақсатында ойындар да осы сайттың ішіне кіргізілген. Жалпы мұғалім ретінде осы сайтты пайдалануға ұсыныс бере аламын.